Назарларыңызды арнамыздың жаңалықтар топтамасы студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда кезекті сот отырысында бүкіл елді шулатқан Ахметовтар отбасының бизнесі қаралып жатыр. Қарағанды көшелерін жарықпен қарғы етіп отырған кәсіпорында Ахметовтың ұлы билеп, оның оң қолы ағасы болды деген мемлекеттік айыптаушылар 300 томдық айыпты бүгін оқып бастады. Қарағандылық тұрғын Балапан Қашкиева қалалық әкімшілікке қарсы сот процесінде жеңіп шықты. Айта кету керек, шенеуніктер әйелді пәтерінен негізсіз түрде айырмақ болған. Биыл шертпек үйдің шебері Тәттімбет Қазанғапұлының туғанына 200 жыл. Осы орайда қазан айының 23-25 күндері Тәттімбет атындағы халық аспаптарында орындаушылардың 6-шы республикалық конкурсы өтеді деп жоспарлануда. Қарағандыда кезекті сот отырысында бүкіл елді шулатқан Ахметовтер отбасының бизнесі қаралып жатыр. Қарағанды көшелерін жарықпен қарғы етіп отырған кәсіпорында Ахметовтың ұлы билеп, оның оң қолы ағасы болды деген мемлекеттік айыптаушылар 300 томдық айыпты бүгін оқып бастады. Әзірге прокурорлар бұрынғы қорғаныс министрімен бірге облысты басқарған Бауыржан Әбдішевтің істерін қарап үлгерді. Бұрынғы премьер бастаған экс-шенеуніктердің айыптарын үш бірдей мемлекеттік айыптаушылар кезек-кезек оқыды. Өйткені 21 сотталушының істері 230 парақтан асып жығылады. Әуелі Серік Ахметовке тағылған айыпты оқып бастаған прокурор Әділов экс-министрдің отбасылық бизнесін дөңгелетумен айналысқанын айтады. Тіпті мемлекеттік бағдарламаға ұлы басқарып, туған ағасы оң қолы болған Стальцинт фирмасын мердігер ретінде қатыстырды дейді. Сорақысы қылмысты Серік Ахметов Қарағанды облысының әкімі болғанда жасады. Ахметов сол кезде қала әкім болған Бауыржан Әбдішевке металл өнімдерін ыстық мырыштау жұмыстарына өзге фирманы емес, дәл Стальцинк жауапкершілігі шектеулі серіктестігін жұмылдыруды тапсырды. Осыған дейін 6 қылмысқа қатысы бар деген Серік Ахметовке 1 сағаттық үзілістен кейін тағы бір айып тағылды. Енді үкімет мүлкін талан-таражға салған бұрынғы қорғаныс министрін Ақмолдаевқа тиесілі компанияға қолдау жасаған үшін 2,5 миллион доллар көлемінде пара алды деп кінәлап отыр. Бірақ Ахметовтың өзі бұл жайлы жауап қатпады. Соттың басты отырысында тендерде Стальмонтаж фирмасын жеңімпаз ету үшін 12 миллион теңге пара алды деген Бауыржан Әбдішев пен Мирам Смағұловтың айыптары да оқылды. 6 сағатқа созылған процесте үш мемлекеттік айыптаушылар 21 шендіге тағылған айыптардың жартысын ғана оқып үлгерді. Сондықтан жең ұшынан жалғасқан қылмыстық істің қашанға созылатыны әзірге белгісіз. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғын Балапан Қашкиева қалалық әкімшілікке қарсы сот процесінде жеңіп шықты. Айта кету керек, шенеуніктер әйелді пәтерінен негізсіз түрде айырмақ болған. 8 жылға созылған іс барысында келген материалдық шығын көлемі 10 000 долларды құраған. Осыған қарамастан Балапан Қашкиева әкімшілік жұмыскерлерін жазаға тартуды сұрап отыр. Сот процесінде Балапан Қашкиеваны екі қорғаушы қорғады. Оның айтуынша, екі бірдей адвокатты жалдау мәжбүрліктен туындаған қорғаныш. Себебі бұл оқиға 2007 жылдан бері созылып келеді. Осыдан 8 жыл бұрын Пришахтинск елді мекеніндегі Зелинск көшесіндегі 28/4 үйден алған екі бөлмелі пәтерге иесі әлі кіре алмай жүр. Сатып алғаннан кейін жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін уақытша жабық тұрған үйге белгісіз біреулер кіріп алған. Айтулары бойынша үйдің басқа да қожайынымен келісім шарт жасасқан. Прихожу в эту квартиру, там живут. Сатып алған пәтеріме келсем, онда басқа адамдар тұрып жатыр. Есік қақсам ашпайды. Көршілер бұл пәтерде адамдардың тұрып жатқанын айтты. Содан бастап мен құқық қорғау органдарына өтініш жаздым. Құқық қорғау органдарына түрлі инстанцияларға жазылған өтініш арыздар еш нәтиже бермеген. Қарағандылық тұрғынның шағымы еш өзгеріссіз кері қайтарылып отырған. Сол уақытта қорғаушыға төлер сомам жоқ болғандықтан іс осыншама уақытқа дейін созылып келді дейді Балапан Қашкеева. Заңды пәтеріне кіре алмай жүргенде оған қала әкімшілігі бос тұрған мекенжай ретінде қарап өз меншіктеріне алған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы төрағасының түсіндіру бойынша ол шағым жазған адамды еш уақытта көрмеген, тіпті білген демес. Пәтер 8 жыл бойы бос тұрып, қараусыз қалғандықтан әкімшілік меншігіне өткен. Сот процесінің отырысы Балапан Қашкиеваның пайдасына шешілді. Алайда сот шешімі бойынша иесі әлі қуануға ертерек дейді. Себебі тұрғын үй инспекциясының мамандарының позициясы бізді ашуға булықтырып отыр дейді қарағандылық тұрғын.
Мы просили, требовали. Біз талап еттік, сұрадық, қалалық әкімшілікке қатысты шағымдар түсірдік. Себебі бұндай жағдай бірінші рет орын алып отырған жоқ. Олар бір жерде пәтер бос тұр деген ақпаратты естіген бетте сотқа арыз түсіріп, оны дереу әкімшілік қарамағына өткізеді. Осылайша Балапан Қашкеева мен оның заңды қорғаушылары шенеуніктер тарапынан заңсыздыққа ұшырағандарды қорғағылары келеді. Сондықтан да әкімшілік қызметкерлер үстінен шағым түсірмекші. 8 жылға созылып, арты қайырлы болса да, 10,000 долларға жуық шығын келтірілген көрінеді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл шертпек үйдің шебері Тәттімбет Қазанғапұлының туғанына 200 жыл. Осы орайда Қазан айының 23-25 күндері Тәттімбет атындағы халық аспаптарында орындаушылардың 6-шы республикалық конкурсы өтеді деп жоспарлануда. Бұл сайысқа шетелдік музыка мамандары мен еліміздегі танымал тұлғалар төрелік етпек. Танымал жерлесіміздің мерейтойын атап өту мәселесі облыстық әкімдікте қарастырылды. Құдіретті деп танылған қазақтың күй өнері қазақ даласында екі бағыт бойынша таралуда. Бір бағыт төкпе күй өнеріне арналса, екіншісі шертпе жанры бойынша белгілі. Облыстық мәдениет басқармасы басшысының әкімге берген есебінде республика бойынша өтетін сайысқа төрелік етуге шетелдік музыка мамандары келмек. Басты мақсат қазақ күй өнерінің европалық музыка сыншыларының және музыка майталмандарының оркестріндегі репертуарларын қазақ күй өнерінің шығармашылықтарымен толықтыру. Әділ қазылар алқасы құрамына Ұлыбританияның Кембридж университетінің профессоры, музыка танушы Султан Разия, Әзірбайжанның ұлттық консерваториясының ректоры профессор Сияуш Керимов, ресейлік атақты пианист Андрей Мациевский, Қазақ ұлттық музыка академиясының ректоры Айман Мұсахаджаева, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваториясының ректоры Жәния Аубакирова және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері танымал дирижер Айтқали Жайымов сияқты танымал тұлғалар төрелік етеді. Айта кету керек, алдағы 42 айының 3-ші және 4-ші жылдызында шет ауданында шет өңірі шертпе күйдің бұлағы фестивалі өтеді. Ал күй тартысына арналған күмбірлеген күй құдірет күй арманатты күй сайысына қатысушылар қараша айында Қарқаралы қаласында бас қоспақ. 2001 жылы республика бойынша халық аспаптарында орындауды тұңғыш рет өткізілген сайыс облысымыздың басты брендіне айналды, дейді Еркебұлан Ағымбаев. 2001-2013 жылдар аралығында конкурсқа қатысушылар саны 65-ке жетіп, жаста дәулескері күйші домбырашыларды өнер биігіне шығарды. Республика деңгейінде ұйымдастырылып отырған сайыс домбыра, тенор, прима, қобыз және қыл қобыз номинациялары бойынша өткізіледі. Бір рет деген айы қаржы жағы қыспақ қалып тұр, дейді басқарма басшылығы. Облыс әкіміндегі арнайы жиында аймақ басшысы бұл мәселені кеңінен талқылауды ұсынды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтырмыз жалғастырамыз. Келесі оқу жылына 32168 түлек білім грантын еленді. Мемлекеттің қолдауында ие болған оқушылардың тізімі бүгін бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Биыл күндізгі оқу бөліміне 29168 сырттай бөлімге 500 жасөспірімге мемлекеттік грант берілді. Еліміздегі 60 жоғарғы оқу орнында аталмыш жастар білімін жалғастырмақ. 12600 түлек техникалық және технологиялық, 6000-ға жуығы педагогикалық, 2690 оқушы ауыл шаруашылығы мамандықтары бойынша мемлекет бюджетінен оқытылады. 2015 жылы білім грантын алуға 67377 түлек қатысқан көрінеді. Олардың 53168-і қазақ мектептерін, 14215-і орыс мектептерін бітірген. Бұлардың ішінде алтын белгі иегерлері халықаралық, республикалық олимпиада, ғылыми сайыстардың жеңімпаздары бар. Конкурс барысында жетім және мүмкіндігі шектеулі балаларға басымдықтар берілді. Сонымен қатар еліміздің азаматы болып табылмайтын 1190 қазақ ұлтының өкіліне де квота бөлінді. Қазыбек би атындағы аудан тұрғындарының назарына Қарағанды жылу транзиті жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2014-2015 жылдардағы жылу маусымына тұрғын үйлерді дайындау мерзімі ағымдағы жылдың 1 қыркүйегінде аяқталатынын хабарлайды.
Қазақстан Республикасы энергетика министрінің нөмірі 211-ші бұйрығына сәйкес тұтынушыларға жылу энергиясын беруді шектеу және тоқтату шарттары бойынша күзгі қысқа кезең жұмысына тұтынушына жылу желілер мен жылу тұтынушы қондырғыларға техникалық дайындығы актісі болмағанда жылу беруші ұйымның жылу желілеріне қосудан бас тартады. Бұл ретте энергия мен жабдықтаушы ұйым жылу энергиясын беруді тоқтатқанға немесе шектегенге дейін кемінде 3 тәулік уақыт қалғанда тұтынушыларды хабарландыра отырып тоқтататын болады. Сондықтан да жылу маусымына дайындық жүргізбеген кесте уақытынан қалыс қалған үйлерге жылу берілмейтін болады. Тапсыру кестесін ұстанбаған үйлер ыстық сумен қамтамасыз етуден ажыратылатын болады. Елбасымыздың ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасы заң үстемдігін қамтамасыз ету үшін сот жүйесін одан әрі жетілдірудің негізгі міндеттері мен басты бағыттарын айқындап берді. Бұл жүйе судья лауазымына кез келген адам өтіп кетпей, сот ісін жүргізуден нақты тәжірибесі бар судьялық корпусқа білікті мамандардың келуіне септігін тигізеді. Осы талаптар судьялық корпустың қуатты қалыптасуына жол ашады. Сот төрағалығын үміткерлер судьяның көмекшісі қызметін атқарады, әрі сот процесінде дәлелдемелерді заң нормаларына сәйкес зерделеу, сот актілерін сауатты жазуға машықтану сынды даярлықтан өтеді. Сондай-ақ білікті судьялар корпусының қалыптасуына ықпал ететін болады. Мемлекет басшысы сот қызметін сапалы әрі мәртебелі ету үшін ұсынған институционалдық реформасын кезең-кезеңмен жоспарлауды тапсырды. Әрі оны жүзеге асыруда судьялар мен сот қызметкерлерінің әділ де шыншыл объективті болуларын талап етіп отыр. Бұл талаптың негізгі мақсаты азаматтардың өз құқықтары мен заңда мүдделерін сот арқылы қорғаудың тиімділігін арттыру болып табылады, дейді Қазыбек би ауданының сотының судьясы Ардақ Шайменова. Дәл қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының мамандандырылған магистратурасында оқу уақыты 2 жыл. Осы уақыт ішінде судьялардың тәжірибеден өту уақыты 3 ай болмақ. Магистранттардан бөлек сотта да басқа да кандидаттардың тәжірибеден өту уақыты 1 жылға дейін ұзартылады және ол шәкіртақы төлемі негізінде жүргізіледі. Ең бастысы тәжірибеден өту барысында сот жүйесі қызметі мен ережесін толықтай түсінуге мүмкіндік алады. Қарағанды облысы ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен 47 жастағы қала тұрғын ұсталып, одан 117 килограммға жуық сынапқа ұқсас зат тәркіленді. 3 тамыз күні Қарағанды облысы ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерінің жедел іздестіру іс-шаралары барысында Қарағанды қаласындағы көшелердің бірінде орналасқан гараждардың аумағында 47 жастағы азамат ұсталып, одан 3 темір колбаға салынған жалпы салмаға 117 килограммға жуық сынапқа ұқсас зат тәркіленді. Бүгінгі таңда аталған факт бойынша тиісті сараптама тағайындалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 301-ші бабы 1-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтарымыз осы болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.